Енді біз бәріміз бірге көмектеспек кім болдық сонда, брат? Қаланың әкімі шаһардағы ірі оқу орындарының жатақханасында орналасқан қабылдау бекетінде жайғасқан арыстықтардың жағдайымен танысты. Келген бойда қамқорлыққа алынған азаматтарға жылы лебізін білдірді. Ең бастысы, біз енді қазір ақпарат қатымыз. Осы тұнысталған кезде, сіздердің бәріңіздің үйлеріңізге жетіп алуға біз көмектесеміз. Бұл жатақханада тіркелген азаматтардың саны 300-ден асқан. Жалпы Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің жатақханаларында жапа шеккен 600-ден астам азамат орналастырылған. Азанда сағат 9:20 кеткен шамасында далада дүрс еткен дыбыс естідік біз. Содан бала шағамызбен бәріміз бұндай жағдай 2009 жыл болған, одан кейін 2019 жылы қайталанып отыр, екінші рет, үшінші рет қайталанбас екен деп сұраймын халқымның атынан. Университеттің студенттері адамдарды жайғастыру, қажетті киім кешек үлестіруге қолдау көрсетуде. Төсек, тұрмыстық заттар, сусындар мен азық түлік алып келген жатқандарының қатары толастар емес. Жұмыла көтерген жүк жеңілдеген Шымкент қаласының ғана емес, тұтас Түркістан облысының тұрғындары бар көмекті көрсетуге дайын екенін көрсетті. Шынар Оразова, Ерлан Бексаитов, Нұркелді Садуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.